саяжай тұрғындары көгілдер отынсыз қалуы мүмкін өйткені олардың кейбірі газ желісіне заңсыз қосылған күз келіп күн суыта бастады жылыту маусымына дейін бұл мәселе шешімін табуға тиіс қалалық әкімдікте өткен кеңеске осы тақырып арқау болды бұл жайт әуежайға апаратын жол бойындағы саяжайларға қатысты жыл сайын бұл аумақта жаңа үйлер бой көтеріп тұрғындар саны артып келеді алайда барлығы бірдей тиісті заң талаптарын сақтамай отыр жеке компания серіктестер арқылы көгілдір отын желісіне қосылып алғандар да бар еш құжат рәсімдеместен бұндай фактілер көп есесіне негізгі құбырдағы газдың қысымы кеміген саяжайларда газға қосылу еш қадағаланбайды үздіксіз жалғасып жатыр газ аймақтан рұқсатталмаған қосылу құжаттары да жасалмаған менің қабылдауымда саяжайлардың тұрғындары болды оларға газ беруші кәсіпорынның өкілдері келіп құбырдан ажыратылатындығы туралы ескертпе жасаған газдан ажыратудың басты себебі сол жерде салынған үйлердің еш құжаттарының болмауы яғни жердің үйдің мемлекеттік актісі де техникалық паспорттары да жоқ бұндай нысан заңсыз деп танылады негізсіз құрылыстың көп екендігін және иелерінің жеке компаниялар арқылы газға қосылып алатындығын саяжай төрағалары да растайды лицензия алып алған мекеме кәсіпорындар баршылық олар газ аймаққа хабарласпайды келеді қосады әрине ақысына көрдім сұрадым газға қалай қосып жатырсыңдар деп бұдан соң тұрғындар тұтынған газ үшін төлем жасауға есеп шоттарын алу үшін бірнеше айлап күтеді жылу беру маусымының басталуына санаулы күндер қалды тұрғындар жылы үйде қыстағылары келсе шұғыл түрде тиісті құжаттарын рәсімдеуге тиіс в первую очередь абоненту надо абонент бірінші кезекте техникалық құжат алуы керек ол үшін олардың иелігіндегі жылжымайтын мүлікті растайтын құжат техпаспорттың және жеке куәлігінің көшермелері қажет яғни барлық рұқсаттық құжаттар алайда саяжай иелерінің қолдарында бұл құжаттар жоқ сол себепті заңсыз қосылған абоненттер ажыратылады бірақ олар қайтадан қосылып алады салынған құрылыстың тиісті құжаттары түгел болса ғана газға қосылуға болады мемлекеттік органдар бұл мәселе бойынша тұрғындарға сәйкесте қызмет көрсетуге құжаттарын жинақтап рәсімдеп беруге дайын ендігісі тұрғындардың өздеріне қатысты Ақпарат мұстажанұлы алтынбек тынышқалиев Қалбек ақырап ақжайық